12 жасына дейін үстел теннисі бойынша биік шыңдарды бағындырып үлгерген алматылық Айназ Әділгереева былтыр өзінің жас ерекшелігі бойынша Қазақстанның чемпионы атанды. Айназ президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзімен теннис ойнаған жас спортшылардың бірі. Ол өте жақсы ойнайды, барлығы дұрыс, жақсы, техникасы күшті. Осыны бұрында ойнаған ғой, көрініп тұр да. Соққылары жақсы. Мен шығар таңдады ғой. Демек, оны дұрыстап өзімді көрсетуім керек еді. Сол болды да, қобалжыдым. Дұрыс істемей қалсам ше деп. Ойыннан кейін мемлекет басшысы жас спортшыға сәттілік тілеп, теннис ракеткасына қолтаңба жазып берді. Президент ресми ашқан теннис кешенінде енді үлкен де кіші де жаттығып, шеберлігін шыңдай алады. Вообще наш зал соответствует стандартам. Біздің орталық ITTF халықаралық федерациясының стандарттарының бәріне сәйкес келеді. 12 ойын үстелі бар. Зал жоғарғы деңгейдегі жарыстар өткізуге қолайлы. Көрермендерге арналған трибуналар мен 320 адамға шақталған орындық бар. Жарықтандыру жүйесі де сапалы. Ойын залдарымен қоса жаттығу залдары, қонақ үй кешені, киіну және демалу бөлмелері бар. Мұнда